Абсулла рахман рахим. Қазір алғаш кезде мына біз өзіміз егемендік алдық дедік, осындай көп нәрседен шықтық. Енді сонымен бірге біз рухани тұрда болсын, мына өндірістік тұрда болсын, өзіміз қазақтың өз егеменді мына бөлек мемлекет қылып барлық жан жақты біз алға дамуымыз керек еді. Дамуымыз керек, яғни бізде қазір мысалы дүние жағында өндіріс, бұның бәрі ғылымнан туындайды ғой. Оны ғылым емес деуге болмайды, өйткені қазір мына білімнен туындап жатқан ғылым, білімнен ғылым өндіру керек. Яғни бұл мына елбіліктің де айтып жатқаны дұрыс, біз білімнен ғылым өндіру керек деп. Бірақ әр нәрсені жұммен жаратқанда ілім мен білім ортасын таппасаң білім дейді мінекей. Сол біз білімнен ғылымды өндіру жолына тұрып та заводтар салынды. Бар қаншама қазір қарап отсаң, енді бұрынғы осы алғашқы мына бөлініп біз өзімізше қазақ мемлекеті болып шыққан кездегі жағдай қалай, дүкендердегі жалпы жағдайымыз қалай, қазіргі жағдай тіптен жер мен көктей жағдай болды да мінекей. Қазір үйде отырып үйден шықпай жатып ақ біз қаншама шетелдегідей амалдар жасай береміз, бір бірімізбен хабарласуымыз да, жалпы мынау қандай жағынан болсын біз қаншама алға кеттік. Бірақ сонымен бірге біз сол егемендік алған кезде қаншама қиындықтар болды, қандай тіптен жұрттен хабар қалап кетті. Бірақ сол кездің өзінде де мына қазіргі замандай бұзықтық, ұрлық, жетіспеушілік болған жоқ. Ана адамдар бір біріне бір мейірімді болды, мейіріммен қарайтын, бір біріне жәрдем беретін. Қазір қарап отырсаң ағайын туғандарының өзінде бір біріне жаңағы қарыз, кәдімгі бір бірімен қарыз беріп қырқысып жатқанда осының бәрі неден пайда болды? Біз екінші жағын мына жалпы дүниеменен сен бірыңғай шаруашылығын араласқаннан кейін сенде мына ақыреттік рухани ол даму қоса жүрмейді. Абай атамыз айтқанда екі қайғы қатар жүрмейді, екі қайғы. Біз дүниенің қуанышын алдық па, енді ақыреттің қуанышын біз оны шегеріп қойға тура келеді. Сондықтан қазір қазақ халқы осы ақыреттің қуанышын тастап қойдық. Осындай жағдайда Алла тағаладан үкім түсті, ата жолы боп басталды. Ол аяқ астынан бәрімізде өзімізде шынымен білген жоқпыз, бір қиял ерте өмірге кіріп кеттік та. Барақ әуелі әмбиелерді аралайсың, құрбан шаласың, жұртпен жүресің, жағдайың жақсарады. Шын біреулер үй алып жатты, біреулер әйтеуір көлік алып жатты, жағдайлар түзеліп жатты. Осындай осындай бұның бәрі бір рухани үлкен бір серпіліс болып қазақ халқына осындай жағдай. Құран оқыла бастады. Құран деген тұрып тіптен дастархан басында қалай отыруды білмейді. Бастапқы кезде дастархан ішіп жеп болады да тұрып кете беретін тұғын да. Осының бәрі ауыл ауылға дейін мына қанша дегенмен де дінді осы масқап емес, дінді бірінші ата жол тараттық біз. Құран оқуды ұсынғанмы, Құдайдың бар екеніне осындай бір дәлел түсті. Бірақ сөйтіп жүріп біз мына дүниенің қызығын көбірек ойлап кеттік та, дүние көбейген сайын бұның бәрін тастап қойдық. Бұның бәрі сонан кейін қазір қарап отырсаң бізде енді дамыдық дейді, бірінші адамдығымыздың бәрі тоқтап қалды. Мынау ғылым екі түрлі бағытта даму керек еді да. Мынау дүниемен өнеркәсіппен бір болса, екінші ең негізгісі ол адамдыққа бағыну керек еді. Адамдық, біздің адамдықты қазақ тұрғында тектілігіміз адамдығын жетілу керек. Сол адамдығымыздың бәрі тоқтап қалды да бізде қазір не көп ауру көп. Бүкіл әлемнің ауру қазақта бар. Бүкіл әлемдегі қандай бұзықтық, қандай бір қияметті қазақ елін табасың. Оның ар жағында біз осындай арсыздығымыздан келдікте енді қазір несібелердің бәрі қысқарды. Жер ертең жұт болады деп жатыр, егін шіріп кетеді деп жатыр, халықты осындай әлемді осындай аштық басталады деп жатыр. Енді жаппай әлемде егін бәрі тоқтап қалатын болса біз бәрі онда Құдай бермегенде оны қайықтан аламыз біз? Қазір ойлаймыз ақшамыз көп деп, алтын күміс тас екен, арпа бидай ас екен деген замандар өткен. Осы заманды біз өзіміз сатып алып отырмыз. Және осымен бірге бұл жағдай біздің бұрынғы баяғы 1933 жылғы жағдай қайталанады деп отыр. Ол Құдайдан қаншама белгі түсіп отыр. Мына Құдай қалай сөйлеседі деген, Құдайдың абай айтқан үнсіз тіл дейді. Ол табиғатпенен, біздің жаратылыспен, біздің осындай өміріміздегі жағдайларға тосыннан жағдайлармен жауап береді. Бұрынғы жағдайда осындай болды ма? Қазір екінің бірі жастардың бәрі шынымен індетсияды қырылып жатыр да. Осылардың бәрі құтқаратын не жей? Мінекей Қытай халқында дағы қазір болып жатқан неден пайда болып отыр? Қытай халқында Қытай біздің ағайындарымыздың өзі осы 15 жыл болды дейді де өздері де мойындайды, тастап қойды бәрін, ата дәстүрін.
Сол бұрынғы ол да дүниелердің соңына кетті. Сонымен малтта мінекей Әбіліс қазір бүкіл мына нелер түртіп оятып, олар енді біз адамдық құндылықты осындай лагерлер ашып, өзіміз тәрбиелейміз, қайтадан мына терроризммен күрес деген түрін ойлап тіпті. Енді бұл деген үлкен қауіп жағдай. Енді бұл ертең бұл бейнеленіп көшеріп те, оның көшірмесін барлық мемлекеттер алып, бүкіл әлем түрмеге айналуы мүмкін. Осында біз де өзіміз осы білімді қоғам біз неге сөйтіп ондай тәрбиелемейміз деген сияқты ойлашам, біз лагерлер ашып, аяғы соған неге қайтып келуіміз мүмкін да? Сондықтан бұны тек қана тоқтататын Құдай мінекей. Енді Құдай тоқтатады, біз қаншамыз амалдар қылып атқанмен, оған не болады? Қазір мынау мәсхаб айтады, бүкіл мына нелердің, пайғамбардың хадистерінің бәрін өзгертіп алғанда, бұл ислам деген 5 парыз дейді бұрын. Оны пайғамбарымыз айтқан дейді. Ол жала ғой Құранда, ондай ислам деген сен 5 парызбен шектеледі, ислам осы дін деген еш жерде жоқ қой. Өзі жала ғой тұрған мінекей. Осыны алып та қазір осыған бәріміз сенеміз, ислам деген не десе ол 5 парыз. Намаз оқу, сонымен қатар мешітке әкеліп тығып қоямыз да болды. Енді ислам деген бүкіл әлемнің бірлігі ғой. Ислам деген ғылым ғой ол тұрған. Ғылымсыз ислам жоқ. Сол ғылым деген не ол? Ақылменен, даналық пен данышпандық, біз адамдық ең жоғары құндылықты қалыптастыру, яғни жеті жанымыз жетілдіру, бұрынғы әрбір адам, әрбір пенде мынау Мұхаммед пайғамбарымыздың жанының дәрежесіндей дәрежеге жету керек, 47000 келу керек. Әрбір пенде Ғиса пайғамбарымыздың дәрежесінде иманды болу керек. Иман, мысалы Ғиса пайғамбарымыз ұрықпен байланыс. Осы ұрықпен жанды біз білдіріп алғаннан кейін, енді осыны меңгеру үшін не істеу керек? Осыны меңгеру үшін біздің мына өмірге бәріне қарыз. Жұтқан ауамызға, суымызға, бәріне қарыз. Бірақ оларды біз қарыз екеміз деп, оны Құдай беріп жатыр деп ойламаймыз. Біз енді оның бәрін былай қойған кезде, бізге берілген өзіміз ұрпағымызға, біздің өміріміз Құдайдан біз оны арендаға қалып отырмыз ғой, өмірді. Құдай сенің өміріңді алып қойса, сол кезде тоқтайды сенің жаның да тоқтайды бәрін. Құдай бізге қазір осы арендаға беріп отыр ғой өмірімізді. Сол өмірімізді біз енді сол өмірімізге біз ақысын төлеп отыруымыз керек. Оны немен деген? Ол садақамен, құрбандықпен төлеу керек мінекей. Сол ақысын, құрбандықтың төлеу керек. Осы ақысы төленбей қалғаннан кейін қазір бұл жағдайдағы мына қандай мен сен мейлі намаз оқы, мен тарихат сопы бола бер, бәрі ол қиямет тақта мүмкін емес. Сондықтан қазір біз оны осы жағдайды бастағанымыз, бұның үлгісін енді Алла Тағала бізге өзі осыны ұсынып отыр. Сендер Қытай қазақтарына жәрдем беріңдер. Құрбандық осы жерде ұйымдастырыңдар. Сол кезде Алла Тағаладан Қытай халқына үкім түседі. Ертең көктем шыға Қытай халқына үлкен апаттар басталады. Олар бұнда лагерь ашып жүріп, тәрбиелемек түгі, олар өздеріне басымен қайғы болып кетеді деп отыр. Сөйтіп барып сендер соны пайдаланып, сендер ата дәстүріңді меңгеріңдер. Мына өзің адамдық құндылықтарыңды арттырыңдар. Сол кезде Қытай енді ол мына өздері, мұны біз енді адамдық құндылықты арттырамыз. Бұл қазақ деген ел бар екен ғой. Құнды, рухани. Біз қазақ елінен неге үйренбейміз деген ой пайда болу керек. Бірақ соған жеткізбеу үшін біздің ел біліктің саясаты қазір бірінші мынау қарап отырсаң, ар ұяттан тыйым салып отыр да. Егер де сендер ар ұятты болатын болсаңдар, ол кезде біз заңмен жазалаймыз дейді. Ал енді ар ұятсыз адам жаны өсе ме? Сөйтіп отырып енді қазір тағы неге келді? Біз өзіміз сендерді осындай дүние арқылы әлемнің 30 елінен алып, бүкіл мына ауруханаларды қазір денсаушылықты өзіміз адам жасын ұзартамыз дейді, бірақ тағы да үкім түсіп отыр. Біздің балаларымыз дәрі қабылдамайтын дәрежеге жетеді. Сен қандай дәрі берсең де, сен жазылмайтын дәрежеге біз келдік мінекей. Өйткені біз ұланып болдық қой қазір. Тамағымызда бәрі дәрі деген өз ұл ғой соны бұған. Енді сол жерде құнар кетті ғой мінекей. Балық өліп жатыр, қырылып жатыр, жердің құнары, шөптің құнары кетті ғой. Енді сол жер, шөптің дәрінің бәрі сонан пайда болмай ма? Құнар кеткеннен кейін. Біздің қазақтың сөзін құны кеткеннен кейін бізде табиғаттың бәрі әлсіреп жатыр. Жоқ табиғатта. Қазақтың иісі жоқ қазір шөптерімізде. Қазір біздің өндіріп жатқан жерден алып жатқан дақылдарымызда қазақтың иісі жоқ. Қазақтың иісі не мен? Ол сөзінде, тілінде ғой. Осын тілін, қазақтың тілін құрту үшін мына үш тілменен сендер ғылымды боласың деп осындай саясат ұстанып жатқаннан кейін ол қаяқтан болады мінекей? Бұл жерде тіл үшін күресу керек еді ғой. Біз діл үшін, ділді дамыту үшін, жанымызды сақтау үшін күресу керек еді. Бірақ біз керісінше жасап отырмыз. Бірақ енді осыны енді не дейді? Қазір ел биліктен көріп отырмыз.
ел билік заң шығарса де жоқ. Бізге мынадай хабар келіп отыр да. Халықтың ниеті дұрыс болмағаннан кейін Алла Тағала осы билікті осылай сендерге азап беріп қойған дейді мінекі. Халықтың ниеті дұрыс болмағаннан кейін осындай билікті сендерге азап үшін мен түсіріп қойдым деп хабар келіп отыр. Азап сендерге азапты осылай беріп отырмын. Сендер түзелсеңдер билікті де өзгертеді деген. Сондықтан біз не істеп, бұны енді біз басқа еш нәрсені өзгерген, бізде бұл жерде бір ақ амал ғана қалды да, біз намаз оқып бәріміз күні түні намаз оқып Құдайдан сұрамын, ол ештеңе өзгермейді. Біздің бәріміз шетімізден сол бес парызды ислам деп ұмытпын, одан тыңмын. Біздің бәріміз шетімізден анау тарихатшы болып сопыларға қол беріп неғымен, одан ештеңе өзгермейді. Бұдан бір ақ нәрсе ғана, біз қалайда өзіміздің осы тапқан нәрімізден тиындап болсын осы құрбандық сала беруіміз керек. Қан осы құрбандық шалмаған отбасы қалмау керек. Біз барлығы міне қазір мүмкіндік болса енді саған айтып отырмын жаңағы жер барымда ақша түс деп отырмын ғой. Енді мүмкіндік болса біз осы 5-ші күнге дейін қалай табай өзіміз қосайық, біз осы 5-ші күні міндетті түрде тағы да құрбандық салып Құран оқуымыз керек міне. Қатын Құран шығарып отыруымыз керек. Енді қазір енді қой шалынды Қытай қазақтарына бір тағы бір сиыр, бір жылқы арнаңдар деген. Бірақ оған қазір қарап отсаң ешкім бір қол не болды. Айналып келгенде осы Қытай қазақтарын осы бірінші саты қазір осы мына лагерьлерден босату, шамалы жеңілдік беру, шекарада жеңілдік беру, екі ортада бір өзара пәтуаға келу үшін бір депутаттың ғана айлығы керек екен да. Бір ғана депутаттың. Қанша? Бір ғана депутаттың айлығыменен осыны құтқаруға болады екен. Бірақ ол депутатты қазір кез келген депутат ақшасын бере саламен оның құтқарылмайды. Ол неге? Халықты ана тиындап болсын осылай жинату керек ниетін. Біздің көпшілік ниеттен тұру. Сен әр ғана берген жаңа адамдар сол ниеттеніп отыр шынымен. Шынымен осымен сеніп отыр. Алла Тағала құтқара екен деп тілеп отыр. Міне осы жағын біз халыққа уағыздауымыз керек. Мейлі 1000 адам 500 теңгеден жиналғанның өзінде біз апта сайын құрбандық шалып отыруымызға мүмкіндік болады екен да міне. Құрбан сол қатым Құран оқып отырсақ, Құран арқылы осы халықтың ниеті арқылы біз ең болмаса қазір осы Қытайдағы қазақтарымыздың жағдайын ұрым. Онан кейін тағы да әрі қарай енді сол Қытайдағы қазақ бауырларымыз қазір бұлардың да ақылдары негізделіп қалған. Үлкенге өткенде үлкен шалға дейін көрдің бе? Бір Құдай деген амалды сөзге ана байланып қалғанда оның бір деген неден пайда болатынын білмей отыр да. Бір деген Құранда біз деп тұр ғой. Біз деген бір деген сөз ғой. Ең көп сан бір ғой. Ең көп өлшем бір ғой. Енді сол біз деген Құранда тұрған ғой біз. Біздің оның шегі жоқ та, ол қосыла береді. Ертең сол да біз. Ол не? Ол серіктер әлемі дейді. Біз де ертең сол бірлердің қатарына қосыламыз. Құдай қаласа. Енді осыдан кейін қазіргі бізді тағы құртып отқан біздің мына ақылдың негізделу шектелі, бұны құртып отқан мына білімді қауым, біздің философия мектебіміз, біздің психология мектебіміз, олар жұмыс істеп жатқан жоқ. Аға, негізі білім деген қазір заманауи тілмен айтқанда ақылдың компоненті ғой. Енді білім деген қаяқтан шығады? Қазіргі біз білімнің бәрі ақыл болмаса білім олдың өзіне қарама қарсы пайдаланады ғой. Білім екі түрлі болады деген пайғамбарымыз. Діл білімі болады деген, тіл білімі болады деген. Тіл білі деген не? Біз мына тіл деген жалпы ол ібіліспен байланысты. Тіл деген ібіліспен байланысты. Өйткені Алланың тілі үнсіз тіл. Аллада біздікіндей тіл болмайды. Дауыспен үнмен. Сондықтан тіл білімі деген ол ібіліс серий былай айтқанда ақсы түсті. Яғни ол мына жыннан бөлінген білім. Білімнің бәрін біз жындардан аламыз, жындар арқылы. Өйткені сол Құранда ашық тұр. Сүлеймен пайғамбарға түскен аяттарда тұр. Сол кезде жындар үлкен құрылыстар салатын еді, сәулеттер салатын еді. Сол замандағы ең білімді жындылар болған. Соны Сүлеймен пайғамбар басқарған. Енді діл білімі бар, ол Алланың ілімімен байланысты. Сондықтан қазіргі біздің мына латын таңбасыменен біз ділімізді сақтаймыз деген осы ең ақымақтық Құдайға қарсылық та. Өйткені біз ділге ешқандай нәрсеменен біліммен де басқамен де әсер ете алмаймыз бізге. Біз ділді немен ар-ұятпен сақтаймыз. Біз ділді енді немен сақтаймыз? Осы заманға сай біздің тақуаламыз арттырып, әулиелік деген сайын Құдайдан шындық аяттар келтіру сайын біз ділімізді қуаттаймыз. Болмаса діліміз біздің төмендей береді, біз осы сөйте біздің қазіргі тіліміздің, қазақ сөзінің қадірі жоқ.
тілдің неге қадірі жоқ? Неге сөйлегісі келмейді? Өйткені біздің тілімізде қуат жоқ, үн жоқ. Сөздің бәрін теріс. Мысалы, зайырлы мемлекет деген ол жалған. Ислам деген бес парыз деген жалған. Қазір жалған сөзден аттап баса алмайсың. Бүкіл біздің сөздеріміз бәрі жалғанға айналып кеткен. Ой басқа, мынау нұрлы жол, нұрлы вокзал, осылардың бәрі жалғандық қой енді. Біздің, яғни біздің нанымыз, біздің бәрі өзгергеннен кейін, бізде сөзімізде қуат болмағаннан кейін, сосын не істейміз? Орыстардың сөзінде қуат бар. Себебі орыстардың киносында көрсеңдер, орыстардың басқа нәрсесінде көрсеңдер, олар сол әрекетпенен өзінің сөздері ұқсас. Ал біздің қазір киномыз бәрін, біздің сөзіміз бөлек, әрекетіміз бөлек. Сонан кейін сөздің қуаты болмағаннан кейін біз қанша жерден пәлен әулет түген айтты деп тәпсірден оқып неғылмен ол жүрекке енбейді. Жүрекке енетін не? Абайдың сөзі, Шәкәрім сөзі, Яссауи сөзі, әулиелердің сөзі. Бірақ оның дәрежеге жету үшін біз ар-ұятты болуымыз керек. Міне көрдіңіз бе? Осыдан бастап бізде қазіргі осыдан бастап енді тіл білімінің құны артып тұр. Яғни, сен ана Маргарет Тэтчердің баяғыдан өмір сүргенін білсең, оның жаңағы ішкен ыдыстарын күмістен жасалған екенін білсең, Петр Первийдің кезіндегі бір мінген атын білсең, сен білімдісің, сен кереметсің деген болды. А ол өмірге сен керек пе ол сен бүгінгі әрекетке? Қазіргі біздің балаларымызды қарап отырсаң, бүкіл білімінің бәрі осындай да, әлемдегі анау тұрған Рейгеннің қашан туғанын білу керек, ананы білу керек. Осы міне білім деген осы қазір оны осы, бірақ ол ақылың болмайды ғой. Ақыл емес. Сен оны ешқайда пайдалана алмайсың да? Ол тек білім. Қазіргі сондайды білгіштердің бәрін алып та қазір енді ел билеуші ақпараттың басындағы қазіргі кешегі мына отырған пендеміздегі ана журналшының айтқан қарап отырсаң ол білімді. Бірақ қарапайым ғана ақындық, композиторлік қасиет деген қайдан болады деген кезде сөз түсіндіре алмадым да жерде. Онымен сөйлесу мүмкін емес та? Сен енді бірінші бір анау жас баламен сен дін туралы қалай сөйлесе аласың ба? Балаңа сөз алмайсың ғой. Дәл осындай деңгейі басқа сен оған айтып түсіндіремін десең де түсіндіре алмайсың. Өйткені оған сен оның деңгейінде сен сөз таба алмайсың. Мен де кешегі сондай жағдайда қазір көбісіне осындай сөз таба алмаймын. Енді мынандай жағдай болды. Бұл қайдан пайда болып отыр енді? Бұның себебі қазір біз екі ортада ілім мен білім ортасын таппасаң қазақтар айтқан білім деген. Ортасын деген ілім мен білімнің ортасында міндетті түрде ол мына әбілістің өзінің қақпаны тұрады мінекей. Соны соған қарсылықты меңгермейтін болсаң, сен ілімің де білімің де ол сол әбілістің басқаруында болады. Қазіргі біздің ілімімізде білімімізде әбілістің басқаруында тұр. Яғни біз жындылар мемлекетінде мастар еліне айналдық. Бір жағынан айтқанда бізді қазір әбіліс қалай басқарды? Әбіліс перілер арқылы, әйелдер арқылы басқарып тұр. Оны қалай дейсің енді? Мына бір жігіт хабарласады. Аға дейді, мен дейді, сіз айтқанмен мұрт қойып, сақал қойып дейді, өзімше ол жарасатындай қылып, аяғыма мәсі киіп, осы соған мен бейінделем, үйдегі кісінің дейді, жыланы оянып кетті дейді, сонымен шабуыл басталып кетті. Осыдан қалай шығуға болады дейді. Міне, бұл неге? Яғни сен қазір жақсылыққа неғылымда, сен әйелің бірінші саған қарсы шығады. Тұрған. Өйткені қарсығып, сенің бұның бәрі ол саған осы, менің осы тазақ жүрген не, мен күйеуімнің ұрықы тазарады ау, осыдан мен балдарым тегі артады ау деген ол ғой жоқ қой. Бұл неге мұнда істейді қарсығып? Міне осыны әбіл салғанда көбейтіп, тамақ арқа анау біздің елбасымыз Назарбаевтан бастап соның бәрін салып қойған. Анау тұрған ақпараттық түрден. Сондықтан енді қазір бүкіл біздің ел билеушіміз, білімді қауымыз осы ана киініп, басын жауып, тазалық қоратын адамдарын қорқады. Бұл тұрған қорқыныш. Неге ондай істейді дейді? Неге біз сияқты жалаңаш шалып жүре бермейді дейді? Міне, бұл... Олар заманауи адамбыз деп өздерін санайды да, бізді жаңағы чебеке киіп жүрмін ғой мен, ол Сырнеукове дейді. Дұрыс қой, енді осылай әбіліс осылай салып қойған ғой. Енді осы арқылы біз қазір жанымызды өлтіріп атқанымызды, осы арқылы біз мына табиғатты бүлдіріп осындай қияметке түсіп атқанымызды, осы арқылы біз тегіміз жойылады, нәсіліміз ертең кетеді, біз қазақ болудан қаламыз дегенге біздің ақылымыз жетпейді. Өйткені ақылымыз жетпейтін себебі білімді қауымдағы ғылым, академиктердің бәрі біздің осы сөзімізді түсінбейді. Себебі олардың бәрі анау жалғандықтың кезінде сатып алған деген келген. Мінекей отырып қалды, болды. Енді бұл қоғамды
біз қанша айтқанмен өзгерте алмаймыз. Қазір біздің сөзімізді санаулы адам түсініп отыр да. Ол өзгеру мүмкін емес, өйткен қолымыздан келмейді. Енді бұндай жағдай несі? Бұндайда бір ақ нәрсе Құдайға жалбару ғана қалды да мінекей. Бұл Құдайдың құдіретіне жүгіну қалды. Енді осы Құдайдың құдіретіне жүгіну арқылы осыны болатынын сен түсініп жүрсің. Енді аяғың ілікті. Сонсыз көп еркектер осыған ілікті. Бірақ бұл біздің санаулы ғанамыз ғой мінекей. Қазір құрбандық беріп жатқандар осылар міне. Құдай арқылы Құдай түзейді деген мінекей сенім пайда болды. Осы құрбандық осы беріп жатқандары аз болса да, олар Құдай құдайшылдар енді. Қалған қазір мысал, тарихатшылар, масхабшылар біреу де садақа бермейді. Себебі неге? Оларда жаңағыдай қарсылық тұрды. Жоқ, береді шығар, бірақ осы неге бермейді, өткені бермейді. Сенбейді. Сенбейді, өткені онда құдайшылық кетіп қалған ғой, иман жоқ. Иман болған. Ата жолына сенбейді. Иман деген құдайшылықпенен байланысты ғой. Мейлі сен ата жолы болсын, басқа жолы болсын, иман деген жақсы мен жаманды, ақ пен қараны ажыратып беретін адамдағы сол ғылым ғой мінекей. Айналып келгенде ғылым деген сол иманнан пайда болады. Адамның ақылы. Сондықтан қазір бізде сол ғылым болмағаннан кейін біз ештемеге сенбейміз, тек қана өзіміздің әрекетімізді дұрыс деп білеміз. Мынау менікі дұрыс, өзім білем, менде не шаруаң бар дейді. Міне осыған кеп тірелдік. Осы енді қазір осы қияметтің халыққа қайта-қайта ескерту керек. Аз да болса шамалы өзін өзін құтқаруға шығып жатқандар бар. Қалай да болса біз құрбандық арқылы бұдан ішіміз кетпейді ғой. Онсыз да шығын болып жатыр ғой. Онсыз да біздің көлігіміз соғылып жатыр, басқа не болып жатыр. Әйтеуір бір Алла тағала айтқан сендерді жылына бір рет, екі рет сынасам да, сонда да сендер түсінбейсіңдер ме? Бізге әрбір осындай жүрген отбасына мейлі сен кім бол, бір рет, екі рет бір қиындық келіп жатыр отбасы. Ол неге? Ол қиындық не? Алла өзі Құранда айтып тұр ғой. Сендерді бір жылына бір рет, екі рет сынасам да, сонда да түсінбейсіңдер ме деп отыр. Түсінбейді. Мен оны. Сендердің бастарыңа бір қиындық келсе, оны ешкімнен көрмеңдер, екі қол ісімнен деп біліңдер деген ғой. Енді соған Құдай тағала қазір бізге жеңілдік беріп тұр ғой. Бізге мына садақаларың беріңдер. Сендер тек қана Қытайдың ғана қазақтарына ғана көмектесіп қоймай, сендер өздеріңе көмектесесіңдер. Сендер Құдайға жақындаған дос дәлелдейсіңдер деп, осы арқылы біз ең болмаса ертең аштық келеді, жұт келеді, әртүрлі апат келеді, азап келеді. Сонан біз өзіміздің қауымыз, өз басымызды құтқармаймыз мінекей. Осы арқылы біз ешкім дейміз. Біз садақа беруші, сен Қытайыңды Құдай құтқарады. Құдайдың қазақтарын біз құтқара алмаймыз. Біз садақа беру арқылы өзіміз құтқарады екенбіз. Осыған сенеді екенбіз қияметтің. Құдайдың барлығына, хақиқатына, Құдайдың соны жасайтынына, соны атқаратынына біз сенеді екенбіз. Міне сондықтан осыны халыққа тезірек, көбірек таратқан дұрыс. Енді қазір менде осындай отыр, қазір енді амал жоқ. Қазір ата жол қорына жұрт садақасын салып жатыр. Біреу түс көреді, үйренді. Амалсыз енді соған үйренді ғой. Егер де оны садақасын салмаса, түсі жоғалып кетеді. Екіншілері енді көп қиналып, осындай араларын қиындық болып жатыр, соны жеті атасына мына не қылып жатыр. Құран қатым шығартып жатыр. Енді осы қордан да біз қосамыз, біз апта сайын қалай да қашан сол анау Қытайдағы бір осы жағдай өзгеріске бір тұрып халықтың көз жеткенше біз қалай да апта сайын құрбандықты шалды әдетке айналдыруымыз керек мінекей. Ол оған енді өзіміздің тапқанымыздан салайық. Біз қалай да осы біздің ана ата жолында әсіресе бізбен осы жалғанып тұрғандарға осылай енді бұл амалды сіздер енді қолдаңыздар, жалғастырайық. Ар жағын енді Құдай біледі қалай болатынын.